естіген шығар. Қазақстанда кеңінен тараған байка әр қалада әр түрлі айтады, сондықтан нақты бір версиясы жоқ. Мен осы оқиғаны тереңнен қазып, көп адамдардан сұрап, негізгі оқиғасын таптым. Бұрын бір жас жігіт жол жүріп келе жатыр екен, машинасына музыкасын қосып қойып, көңілді настроймен машина айдап келе жатыр. Қаланың шет жағына қарай шыққан соң бір зираттың алдынан өтеді. Қолын жайып, әмин деп жатқан сол еді, зираттан ақ киінген адамның бейнесін көріп қалады. Басында шырақшы шығар деген оймен ұмытып кетеді. Әрі қарай жол жүріп келе жатып, айдалада жол шетінде бір қызды көріп қалады. Қасына тоқтап, қарындас бұл маңда не істеп жүрсіз, отырыңыз деп ұсыныс жасайды. Қыз үндемей отыра қалады. Жол бойы әңгімеге тартқанмен ол қыз ештеңе айтпайды. Мылқау шығар деген оймен әрмен қарай жүре береді. Бір кезде темекі тартып жіберейін деп темекісін алып жатыр еді, қолынан абайсызда түсіп кетеді. Алып жібере қоясың ба деп айтып еді, қыз мән бермеді. Құрсын ауру шығар деп машинасын шетке тоқтатып, сол қыздың аяқ астынан темекісін алайын деп жатыр еді, қыздың аяғы тұяқ екенін көреді. Жігіт басын көтеруге қорқып, енді қозғалайын деп еді, қыз қорықпаңыз, мен ештеңе істемеймін дейді. Жігіт басын көтерген сол еді, қыздың екі көзінен қан ағып, аузынан үлкен тістері көрінеді. Жігіт қорқып кетіп, машинасының есігін ашып, қызды теуіп шығарып жібереді. Машинасын от алдырып, дереу қашады. 1 километр жерді артына қалдырып, құтылдым-ау деген кезде кенет жер сілкінгендей, құдды бір үйір жылқы келе жатқандай тұяқтардың дауысы шығады. Артына қараса, жаңа қыз алыстан тұяқтармен артынан қуып келе жатыр екен. Жігіт көлігін одан сайын жылдамдыққа басып, әрең дегенде қаланың ішіне кіріп келеді. Осылайынан қалай аман қалғаны туралы бәріне айтып береді. Негізінде тұяқты қыз туралы көп оқиға болған ол кезде. Ол өте әдемі, сымбатты әрі тартымды қыз болған. Әжесінің жалғыз немересі. Ауылдың барлық жігіттері оған қатты ғашық болған. Содан шығар басқа ауылдың қыздары оны жек көрген. Жігіттер оған тізерлеп келіп сөз салса да мүлдем қабылдамаған. Өте тәрбиелі қыз болған. Бір күні ауылдың қыздары оған қастандық жасамақшы болып шешті. Өтірік алдап, 2 қойын тығып қойып, қызға ауылдың шетінде қойларың қалып қойыпты, біз көрдік, алып қайтсаңызшы дейді. Қыз 2 қой жоқ екенін көріп, сонда барады. Ауыл шетінде барса, арамза ұлдар мен қыздар оны ұстап алады да, қараусыз қалған ауылдың шетіндегі қораға әкеледі. Әлгі қыздар оны ұрып-соғып білгендерін істейді. Ең сорақысы, арамза қыздар басқа жігіттерді шақыртып, қызды зорлаңдар, білгендерін тістеңдер дейді. 1 күн ішінде қызды 20-дан астам жігіттер зорлайды.